қазақстан республикасының және жоғары білім министрлігі коммерциялық емес акционерлік қоғамды Қабыл Қасанов атындағы Қарағанды техника университеті құрылыс материалдары пәні бойынша жаппай ашық онлайн курстарына арналған материал құрылыс материалдарын бұйымдарын және конструкцияларын өндіру көлік құрылысы сәулет білім беру бағдарламаларына арналған. Бұл ашық онлайн курстарына арналған материал, құрылыс материалдары және технология кафедрасына дайындалған. Авторлары Рахимова Галия Мухамедиевна, техника ғылымдарының кандидаты доцент, Екишева Ақнұр Отанова, техника ғылымдарының магистры аға оқытушы, Рахимова Жанар Байбосынова, техника ғылымдарының магистры ассистент. Зертханалық жұмыстың тақырыбы. Аса маңызды тау жыныстарын құрайтын минералдар мен тау жыныстарының қасиеттерін зерттеу және салыстыру коллекциялармен жұмыс істеу. Жұмыс мақсаты болып кейбір маңызды тау жыныстарының номенклатурасымен және құрылыс қасиеттерімен сонымен қатар осы қасиеттерге әсер ететін факторларды зерттеу болып табылады. Тапсырма. Минералдардың сыртқы сипаттамалары бойынша негізгі қасиеттерін анықтау және зерттеу қорытындысын кестеге енгізу. Құралдар және материалдар. Минералдардың қаттылығын бағаны, минерал эталонды жиынтығы, кен түзуші минералдардың үлгілерінің жиынтығы. Минералдардың сыртқы сипаттамалары бойынша қасиеттерін анықтау. Минералдарды сыртқы қасиеттері бойынша анықтау кезінде тау жыныстарының мінездемесіне әсер ететін қасиеттеріне назар аударылады. Минералдарды анықтау және бөлістіруді игеру үшін негізгі кен түзуші минералдардың жиынтығы зерттелінеді. Жиынтықты зерттеу нәтижелері кесте түріндегі жазбалармен сақталынады. Жиынтықты әдеби мәліметтермен оқығанда да минералдардың келесі сыртқы және физикалық қасиеттері жылтырауы, түсі, дәнекерленуі, құрылымы, қаттылығы анықталады. Жылтырауы – минералдардың жарықтық шағылу қабілеті, жылтыраудың қанық майлы өнсіз бөлістіреді. Түсі – әртүрлі болуы мүмкін және тұрақты қасиет болып табылмайды. Минералдарды қарапайым түрде ашық түсте және қара түсті деп бөледі. Дәнекерлену. Дәнекерлену болып, бұл кейбір минералдардың соққы кезінде белгілі бір кеңістіктерге бөлінуінің тегіс жылтыр беттерін түзе отырып жіктелу мүмкіндігі. Дәнекерлену тас минералдардың төзімділікпен тұрақтылықты төмендететін, сонымен қатар тас материалдардың өңдеуін қиындататын теріс қасиеті. Табиғи тас материалдарының құрылымы деп олардың құрамында болатын әр түрлі қатты заттардың әр түрлі текті бөлшектерінің құралу тәртібі түсіндіріледі. Табиғи тас материалдарының құрылымы кристалл, ірі және ұсақ дәнді, сынықты, жасыры кристалды, дәнді және тағы басқа болуы мүмкін. Қаттылығы материалдың оның құрамына өзінен әдеуір қатты дененің енуіне төзімділігі. Бәрінен бұрын студенттер үлгінің сырт сипаттамаларын, түсі, жылтырауы, құрылымы, эталонмен салыстырады және жуық түрде зерттелініп отқан минералды атайды. Содан соң алдын ала қорытындыларды тексеру үшін минералдардың қаттылығын МАОС қаттылық бағана көмегімен анықтайды. МАОС бағаны бойынша минерал қаттылығы кестеде келтірілген. Бұл кестеде 1-10 дейін қаттылық көрсеткіштері келтірілген. Минерал атауы
тальтан бастап алмаз деп деді қаттылық сипаттамасы кестеде келтірілген. Қаттылық бағанында 10 арнайы таңдалған минералдардың орналасу реттілігі кейінгі минерал алдындағысына сызық қалдырса, кейінгісіне қалдыра алмайтындай ретпен орналастырылған. Қаттылықты келесіде анықтайды. Зерттелінетін минерал үлгінің тегіс бетіндегі бағанда көрсетілген кішісінен бастап минералдардың әр қайсысымен сызық түсіруге тырысады. Осы тұста қай минерал сызық қалдыратындығы анықталады. Мысалы, зерттелінетін минерал апатитпен сызылса, ал өзі плавикті апатит сызық қалдырса, онда оның қаттылығы 4,5 сәйкес келеді. Минералдың қаттылығы туралы нақтылы мәліметтерге қол жеткізу үшін кем дегенде 3 үлгіні сынау керек. Осы тұста әрбір үлгілі жоғарыдай айтталғандай 3 анықтама жасау керек. Осы зертханалық жұмыста сіздер металдармен танысасыздар жалпы мәліметтермен және оның Бриннелл, Роквилл және Виккерс бойынша қаттылығын анықтау әдістерімен танысасыздар. Әр түрлі материалдардың үлгілерін қаттылығын Бриннелл және Роквилл бойынша анықтау әдісімен танысасыздар. Слайдта анықтау әдістері және оның формулалары келтірілген. Осымен екінші зертханалық жұмыс аяқталды. Слайдта сіздердің назарларыңызға бақылау сұрақтары және қолданатын әдебиеттер тізімі көрсетілген. Назарларыңызға рахмет.